Давай, күтемін. Болды ма, ағай? Мә, рахмет. Там жеке сабақ басталды ма? Қазір 5 минутта өтемін мен. Отон, брат, кешке клубқа барамыз ба? Студенттік өмірді сағындым, бастауындай бағымның. Тоғжан, біреулердің жігіттерін қарашы. Ойбай, жан, онда менің де қолымнан келеді. Е, әкеші! Видеоны қарашы, подкаблучник. Жан, жігітке осындай қылық жараспайды ғой. О, таза подкаблуктар ғой мынау. Мен мына жігіттердің орнында болсам, мен істемес едім бар ғой. Ей, еркектің намысы сұрақты мынаның. Киноға барайықшы. Киноға? Иә, иә, барамыз. Қазір. Бұлардың көп па не конкретно? Бар, шақырып кел. Алло, Раука, че там, маза? Тез келші, мына жерге маған жабылып жатыр, брат. Өтініш. Е, мен мамалармен базарда жүрмін. Давай, сосын звондаймын, иә? Жан, мен просто подкаблук жігіттер жаман жек көрем бар ғой. Кет қойшы киноға. Мейкап, фейк мейкап, ойбай, қанша манша, бір аппақ, бір саржа. О, Әсел! Әсел! Әсел деймін! Йо, мына жерде жыртылып қапты ғой. Мә, мына жақта жыртылып қапты ғой. Енді көшеде қалай жүремін, ұят болды ау. Мә, мынаның жыртығы аз мынау. Чуть жыртып алып көшеде жыртылып жүрмеймін ба, а? Бұрынғылар жыртықты жамап киеді, шамасы жоқтан. Қазіргілер бүтінді жыртып киеді, санасы жоқтан. Ассалаумағалейкум, бұл суши пицца ма? Сіздерде қандай-қандай сеттер бар? Ай, орысшамен ойбайлағыр. Алло, ассалаумағалейкум, рахматуллахи ва баракатух. Бұл Гоу суши ма? Уағалейкум ассалам. Иә, бұл Гоу суши, не қалайсыз? Ого. Е, А, иә, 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 сіздерге. Қазағым ай, айналайын, жаным ау, жаным ау. Былай, көке, маған керемет бір суши пиццаңызбен бір мощный бір сетіңізді жіберіңізші. Иә, иә, тапсырыстарыңыз қабылданды. Әл-Фараби, Ташкентский, иә? Ага, иә, жақсы, сау. Коля, иди сюда. Вот это заказ принимай, пожалуйста. Хорошо, хорошо, хорошо. Достар, ең керемет суши пицца, керемет. Ол Басталама дамарың, дамарың. Нормально сияқты ғой. Братан, қойшы, орыс қыз, мен орысша сөйлесе алмаймын. Қарашы. О, братан, бойы ұзын ба? Сол қасында ғана әдемі ұстап қалса. О, братан, томпақ қой, братан, ондай керек емес маған. Намаз оқитын, иманды, хиджаб киетін қыздар керек қой маған. Бар ғой, бар ғой. Анау Қандай? Муслимка бар ғой, инстаграмда менде бар Иә? ғой. Подписка қарашы. Деймін, әдемі қыз, хиджабта намаз оқитын қыз ғой, қараса келбетті, әдемі. Братан, маған осы қызға номер бар ма? Берші маған. Номері? Иә. Бар ғой, бар ғой. Болды. Сәлем. Привет. А сен инстаграмда муслимкасың ба? Иә. Инстаграмда намаз оқитын қыз сияқты едің ғой, орамалдарың қайда? Бұйыртса, оқимыз. Орамалдарым кеппей қалды. А, сене салайын. Давай, менде уақыт жоқ. Ренжітіп түсінем, ойлап соны ішімнен. Братан, ана қызды қарашы. Қайсы қыз? Анау тұрған қызды. Е, анау конкретно бұзылған дейді. Жігітше айтамын, бұзылған қыз анау. Ой, нормальный қыз болса, киімдерін қарашы. Е, мына қызды қарашы. Е, бұтында дым жоқ қой мынау. Ұят қой мынау конкретно келген кезде ше, братан, ше. Ұят қой, ойбай. Бұзылған ғой деймін, братан, конкретно бұзылған ғой. Ой, қайдағы бұзылған, қайдағы бұзылған. Ой, бауырым, бұзылған, бұзылған дейсің. Сол бұзылған қыздарды кімдер бұзды екен, кімдер бұзды екен, бұзды екен? Оңбаған бір жігіттің имансыз істерінен қайғыны көрген ару мөлдіреп көзін